Барлықтарыңызға сәлем! Жағдайларыңыз қалай? Бүгін 7 тамыз. Бүгінгі күнде болжам. Бүгін водоян, деревоян белгілері, ақша шығаратын күндеріңіз. Слабый карта болса, ақша келеді, қуанасыздар. Және бүгінгі күнде шаш қиюға болады. Иә, шаш қидыртуға өте жақсы энергиясы келіп тұр. Және бүгінгі күнде целый день денсаулыққа қатысты тілек тілеуге өте жақсы күн. Әсіресе 15:40 пен 17:00 аралықта арқамызды батысқа қаратып тілек тілесеңіздер, вообще супер, 2 есе жұмыс істейді. Бірақ бір күнге сол денсаулыққа қатысты тілекті орындайтын жер ана белая дараның күні бүгін. Енді бүгінгі күнге активациялар ол 09:40-тан 11:00-ге дейін, иә, северо востокқа вентиляторды қойсаңыздар, өте жақсы, жақсы энергиясын, ақшалы энергиясын алып келеді. Екінші активация ол жер қазу активациясы. Жер қазып, жерді қопсытып, жермен жұмыс жасап отырып тілек тілесеңіздер, міндетті түрде орындалады, 120 күнде ақша келеді және балдарыңызға тектіліктің энергиясын алып келеді. Бұдан да көп информация, бұдан да көп активация жасаймын дейтін болсаңыздар, менің бір айлық ақшалы воронкаға қосылыңыздар, әлі де үлгересіздер. Және қой айында, июль айында туылғандар, дәрігерге көрінетін айларыңыз.